Мінекей юбкасының алды, мына арқасы, мынау арқа бөлігінде мынандай тігіс түсірілген. Бұны да чуть-чуть приталить етіледі. Мына белден былай қарай міне көрдіңіз, 0,5 сантиметрдей. Мына алдыңғы бөлігі. Бұл анандай принцесса выточка дейді. Бүйтіп қарап тұрсаңыздар, бізде мұнда мына выточканы біз аз алдық. Бұл свободный, біраз кигенде прямойлау ұқсап тұрады. Мінекей, мына жерден 6 сантиметрдей несі ашықтығы. Осылай пішіледі. Міне көрдіңіздер, запас үлкендеу алынады. Өйткені мұнда бізде примеркадан кейін артықтарын алып тастап отырамыз. Қазір осы пішілген нәрсеміздің дублерін жабыстырылады. Мынау кажекейіне, жилеткасына, жоғар жағына жабыстырамыз. Юбкасына жабыстырылмайды. Юбкасына выточкалар тігіледі. Қазір сіздерге көрсетіп отырамын. Алдыңғы полочкасы. Не пішіп атқанын көріңіз, астарын. Дублерин. Осыған полностью полочкаға осыны жабыстырып өтеміз. Қараңыздар. Қай жағын алсаңыздар да сол келу керек. Екінші принцесса выточкасын шығару үшін. Дублеринді экономдар алуға болады осылай. Енді кесеміз. Кесіп, сосын жабыстырамыз. Енді осыны клеить етеміз. Мінекей, жаңа дублеринді кесіп алдық. Енді қараңыздар, бір нәрсені сіздерге түсіндіре кетейін. Мінекей, кесіп алдыңыздар ма? Значит, мына полочканы бір-біріне шатасып кетпеу үшін встречный қойып аласыздар. Міне, былайына. Енді осыған дублеринді жабыстырамыз. Бұлай қоясыздар. Клея мынайға қарау керек. Шатаспаңыздар, өйткені шатасып кетсеңіздер, клей утюгқа жабысып қалады. Тағы көрсетіп кетейін. Мына қотыры клей. Мынаған жабысуымыз керек. Енді жабыстырамыз. Обязательно утюгтың парын жақсылап шығарып, үтіктен бір жерлері жабыспай қалуы мүмкін. Толық жабыстыруға болады. Енді қараңыздар, мынау шығып тұрған лишний заттардың бәрін кесіп, әдемелеп, аккуратно алып тастаймыз. Қазір оны да көресіздер. Қосып қойдым. Мінекей, мынау енді принцесса выточканың полочкасы. Бұны да осылай встречный қоясыздар. Кескенімізді мінекей, былайына қойып. Встречный қоймасаңыздар, екеуі односторонка болып қалуы мүмкін. Сол үшін бірінші полочканы встречный қойып, сосын барып дублеринді осылай қойып жабыстырасыздар.
Pardı жақсы шығару керек сіздер обязательно. Шет-шетіне шығып, толық жабыстырылу керек. Кейін артығын кесіп тастайсыздар. Қараңыздар, кесеміз, артығын кесіп тастаймыз. Мынау полочканы старайтесь, чтобы кесіп тастамауға, осының түбіне кесіп тастайсыздар. Аккуратно бәрін кесіп алу керек. Чтобы кейін тіккенде оңай болу үшін. Мінекей осындай кесіп алуымыз керек. Былайынан тұрады. Осылай тігілу керек бізге. Аз тіккен кезіндегісін көруге тағы көрсетеміз. Мына қараңыздар, мына жерде пузырек қалып кетті. Арасы жақсы клей отырылмаған. Сол үшін онда осындай қалмас үшін тағы да повторно клейтету керек. Көрдіңіз? Мінекей енді біз полочканы, артқы спинканы біз былай қойып аламыз. Енді қараңыздар. Тура осы Дублерин екі бүктелінген бе? Дублеринді екі бүктейсіздерді и артқы полочкаға қазір қоямыз. Пішуін көресіздер. Бірінші мына мойнынан кесіп, иық и проймасын осылай кесіп аласыздар. Мына қолтық астын где-то 5-6 сантиметр. Енді қараңыздар. Мына жерді бұлай алып тастайсыздар да, где-то осы жерде бір 10 сантиметрдей түсіресіздер де, бұлайынан кесіп, арқасын осылай дублерин жасап аласыздар. Қазір осыны мыняқа клейтеді көрсетемін. Осылай қоясыздар. Міне, тоже встречный қоясыздар. Екеуі одна сторонка болып қалмау керек. Ровно осылай қоясыздар да, мына дублерин пішкенді алып, осының үстіне қоясыз. Спинкасын әдемілеп қойып аласыздар. Енді жабыстырамыз. Қарды жақсылап шығарып істеңіздер, өйткені арасында қалып кетеді.
Дублереннің пішімі осылай болады. Дублерен жабыстырғанбыз. Артық клейде бәрібір шығады. Соны кесіп алып тастаймыз. Толық кесіп алып тастайсыздар. Екіншісінде осылай кесіп аламыз.